армысыз көрермен бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жезқазғанда жаңа жұқпалы аурулар госпиталі бой көтерді. Медициналық мекеме қанша адамға шақталған және қай уақытта пайдалануға беріледі. Қарағандылық кәсіпкерлер мемлекет қазынасын 32 миллионнан астам теңгеге толтырды. Айыппұлға қарамастан бизнесмендер карантиндік шараларды бұзуды жалғастыруда. Жас Абай қойылымы көпшіліктің назарына ұсынылды. Жарты жылдық үзілістен кейін облыстық қазақ драма театры есігін қайта ашты. Жезқазғанда екі ай ішінде заманауи модульді жұқпалы аурулар госпиталі салынды. Емде орталығы 200 адамға арналған. Жаңа мекеменің жұмысымен аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек танысып қайтты. Жезқазғанда 200 төсекті жаңа модульді жұқпалы аурулар госпиталі екі айда салынды. Аурухананы қазан айының соңында пайдалануға беру жоспарланған. Айта кетейік, аурухана инфекциялық бақылаудың барлық стандарттарына сәйкес келеді. Ол диагностика мен емделуге арналған жаңа медициналық жабдықтармен жабдықталған. Емдеу бокстарынан бөлек кіреберістері болады. Әр бокстың ішінде максималды оқшаулау қарастырылған. Онда арнайы чиптердің көмегімен ғана кіреді. Нет, сроки идем. Мы планируем до 15-го закончить всю СМР часть и начать уже пуск на ватку. Ну, уже идет полностью запустить. Да, проблем нет вообще, все четко. Ауруханада жоғары қауіпсізді классы бар ақылды желдету жүйесі орнатылған. Палаталарда әр керуетте бекет медбикесін шақыру түймесі де қарастырылған. Жаңа емдеу мекемеге 204 қызметкер қажет. Оның ішінде 50 дәрігер, 82 орта медициналық персонал. Жұмысты одан әрі күшейту үшін Қарағандыдан 23 дәрігер жіберу жоспарлануда. Медицинский кадр установили, все кровати поставили. Сделали у вас автономную станцию или нет? Нет, кислород дистанция поставили. Мұнымен қоса Жезқазған қаласында Жошы хан атындағы тарихи мәдени кешенінің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Онда экспозициялар мен демонстрацияларға арналған залдар орналасқан. Дизайнерлер тарихи жазбаларды қалпына келтіріп, балауыз фигураларын салады. Кірпіштің арнайы төселуінің арқасында ауа райына қарамастан ғимарат әрдайым жылы болады. Туристер үшін қонақ үй кешені мен асхана да бой көтерілмек. Осталось так, ограждение. Қазір құрылышылар ішкі әрлеу жұмыстарына кірісті. Аумақты абаттандыру және көгалдандыру жүргізіледі. Жұмыстарды жыл соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Кешенің ауласында Жошы ханның 5 метрлік гранит ескерткіші тұрғызылды. Тарихи кешенің айналасында этно ауыл пайда болады. Ұлттық бұйымдар мен әшекелер көрмелерін өткізу үшін киіз үйлер мен шатырлар орнатылады. Қарағандылық кәсіпкерлер мемлекет қазынасын 32 миллионнан астам теңгеге толтырды. Айыппұлға қарамастан бизнесмендер карантиндік шараларды бұзуды жалғастыруда. Бұл жолы арнайы мобильді топ қай жерлерге рейд жүргізді. Тәртіп бұзғандар болды ма? Келесі бейнесюжетте. Белсенді топ мүшелері Арбат сауда үйін аралады. Есіктің жанында залалсыздандырылған төсеніш пен антисептикалық құрал бар. Бірақ топ мүшелерін бірінші қабатта орналасқан дәмхана назарын аудартты. Заңға сәйкес сауда ойынса орталықтарындағы тамақтану орындары жекеленген әрі жабық болуы тиіс. Ал бұл жерде адамдар әрі бері еркін жүріп жедел сатымен пайдаланады. У вас здесь люди проходят спокойно, правильно? Пользуются лифтом, второй запасной выход. Поэтому функционирует, у вас функционирование идет как фуд-корт на данный момент. Поэтому вам, к сожалению, работать сейчас на них нельзя. Хорошо, я вас понял. А если посадки нет? У вас посадки есть, к сожалению. А если ее нет? Смотрите, у вас должно предусматриваться в объекте вашего испытания обязательно отдельное помещение. Все должно быть изолировано от других, чтобы люди, как проходный город, не было, хорошо? Талап ескерілмегендіктен хаттама толтырылды. Енді дәмхана иесі айыппұл төлейтін болады. Біз бір апта көлемінде жұмыс жасадық. Енді жабылуға тура келеді. Келесі нысан киім сататын дүкен болды. Мұндағылар санитарлық ережелерді жатқа біледі. Қызметкерлер барлық қорғаныш заттармен қамтамасыз етілген. Әр 2-3 сағат сайын ауыстырады. Сондай-ақ дене қызуларын да өлшеп жазып отырады. Ғимарат ішіне де дезинфекция жүргізеді. Прибор работает. Так, наличие перчаточки, пожалуйста.
Хорошо, имеется бельем. Это для обработки именно данного помещения. Да, видим, что обработка полностью генеральная, проводится один раз. Один раз, а но так? Просто постоянно вытирается. Санитарлық талап сақталған, демек тексерістен сәтті өтті. Белсенді топтың құрамында әкімдік мамандары, санитарлық сала өкілдері мен полиция қызметкерлері бар. Барлығы міндеті санитарлық эпидемиологиялық талапты күшейту. Бірақ соған қарамастан карантиндік шектеулерді ескермей тәртіп бұзатындар бар. В основном проводились данные мероприятия в выходные дни. Рейттік шара көбінесе демалыс күндері жүргізілді. Себебі бұл күндері көп адамдар отбасылық мерекелерді көп өткізеді. Оған қоса той, туған күн сияқты шараларды өткізуге мейрамханалар да өз рұқсатын беріп жатады. Яғни карантиндік шектеуді ескермей тәртіп бұзады. Жалпы наурыз айынан бастап Қазыбек би ауданы бойынша 2380 нысан тексерістен өткен. Соның 157-сінде заң бұзушылығы анықталды. Қазір мобильді топ мүшелері ескерту жасамайды, бірден айыппұл салады. Карантин кезінде кәсіпкерлер 32 миллионнан астам теңге төлеген. Бұл бағыттағы жұмыстар әрі қарайда жалғасын табады. Айжарқын Сейсен, Данил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жыл басынан бері 9000-ға жуық жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 1000-нан астам адам мерт болды. Жолда көз жұмғандар мен жарақат алғандардың 1/4 бірі жаяу жүргіншілер. Ал облыс аумағында бастау алған жаяу жүргінші іс-шара саясының алғашқы күнінде 261 адам жауапкершілікке тартылды. Ағымдағы жылдың 9 ай ішінде ел жолдарында 8933 жол көлік оқиғасы болған. Соның салдарынан 1265 адам қаза тауып, 11780-і жарақат алды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 22%-ға төмен. Кәмелеттік жасқа толмағандардың қатысуымен болған апат көрсеткіші де орта есеппен 30%-ке азайды. Әкімшілік полиция комитеті төрағасының орынбасары Серік Түсіповтің айтуынша, тас жолдағы апаттардың дені жүргізушілердің жол ережесін бұзуы салдарынан болады. Треть всех ДТП происходит по причине превышения скоростного режима. Жол апаттарының 3-тен бірі жылдамдықты асыру салдарынан орын алады. Биыл мұндай 2833 оқиғада 527 адам қайтыс болып, 3918 адам жарақат алды. Жолда көз жұмғандар мен жарақат алғандардың 4-тен бірі жаяу жүргіншілер. Биыл осындай жол көлік оқиғаларында 344 адам көз жұмып, 2897 адам жарақат алды. Ал жаяу жүргіншілердің қателігінен 356 жол апаты орын алса, салдарынан 75 адам қайтыс болып, 298 адам жарақаттанды. Ал облыс аумағында жыл басынан бері жаяу жүргіншілердің қатысуымен 120 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 17 адам қаза тауып, 106 азамат жарақат алды. Жол қозғалысын қадағалау тиімділігін күшейту мақсатында 8 мен 10 қазан аралығында жаяу жүргінші жедел алдын алу шарасы басталды. Только за первый день отработки выявлено 866 нарушений ПДД. Жедел алдын алу іс-шарасы аясындағы алғашқы күнінде 866 жол қозғалысы ережелерін бұзу фактілері анықталды. Бұл ретте 136 жүргізуші жаяу жүргіншілерді өткізбеген. Өз кезегінде жаяу жүргіншілер де тәртіпсіздікті көрсетті. Бірінші күні 266 жаяу жүргінші жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ 5 жүргізуші көлікті мас күйінде жүргізген. Тағы 4 автокөлік иесі қарсы жолаққа шыққан үшін сотқа барады. Қарағанды облысының полиция департаменті жүргізушілерді ең алдымен жылдамдықты асырмауға, рөлде қырағылық пен мұқияттылықты сақтауға, қауіпсіздік белдікті тағуға, жаяу жүргіншілер өткелдері бойымен қозғалу кезінде алаңдамай және қараңғыда шағылысатын элементтерді белсенді қолдануға шақырады. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда 12 қазан мен 11 қараша аралығында браконьер жедел іс-шарасы өтеді. Оның басты мақсаты табиғатты қорғау заңнамасын бұзу фактілерін анықтау, сондай-ақ заңсыз аң аулағандардың жолын кесу. Полиция қызметкерлері басқа органдардың өкілдерімен бірігіп бірнеше мекемені аралауға бел буып отыр. Еске сала кетейік, жыл басынан бері тәртіп сақшылары 800 әкімшілік құқық бұзушылықты анықтады. Оның 300-і заңсыз аң аулағаны және 500-ден астамы балық алу ережелерін бұзған үшін. Жалпы сомасы 9 миллион теңгеден астам айыппұл салынды.
Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерінде жас көмекшілер пайда болды. Еріктілер өрт сөндіру бөлімінде болып дайындықтан өтті. Енді олар кез келген төтенше жағдай кезінде аймақ құтқарушыларына көмектесуге дайын. Жақында облыс бойынша Қазақстан волонтерлер лигасының еріктілері мен төтенше жағдайлар департаменті арасында өзара көмек туралы меморандумға қол қойылған. Бірінші дайындық кезеңі болды. Төтеншеліктер жастарға мамандықтың қиындығы туралы айтып берді. Могут работать, называется, в непригодной для дыхания среде. Это жижина аммиаком. Цистерна ехала, авария на железной дороге. Аммиак испаряется, а он ядовитое вещество является. Человек, когда вдыхает, задыхается и умирает. А у нас аммиак производство хлор на водочистых привозит. Номер бірінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде еріктілерге алғашқы медициналық көмек көрсету ережелері түсіндірілді. Сондай-ақ төтенше жағдайлар кезіндегі іс-қимыл алгоритмі де көрсетілді. С нами они будут сотрудничать во всех мероприятиях. Еріктілер бізбен бірге кез келген төтенше жағдайда бірге болып, қол ұшын созады. Қазір қыс мезгілі жақындап қалды. Қар құрсауында қалған не көлігістен шыққан жолаушыларға көмек керек болады. Сондай-ақ жеке секторларда өрттің алдын алу шарасын түсіндіру мақсатында да осы азаматтарымыз көмектесетін болады. Қайырымды азаматтар тәжірибеге кіріспес бұрын теориямен жақсы танысқан. Еріктілер кез келген жағдайда көмек көрсетуге дайын екендерін айтады. Бірінші кезекте ол әрине төтенше жағдайлардың алдын алу мақсаттары, халыққа үгіт-насихаттық жұмыс жүргізу, ол ең бастысы. Және қазақтарда айтады ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші. Сол себептен департаментпен бірлесе, біз қазір волонтерлар бірлесе отырып, төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында және халыққа көмек көрсету. Республикалық еріктілер лигасы 2014 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Осы уақыт ішінде белсенділер ұйымы көптеген акцияларға қатысып, ел назарын аударды. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Арқаның ақ сарай атанған қарашанырақ өзінің кезекті 89-шы маусымын бастады. Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театры көрермендерін жас Абай қойылымымен қуантты. Спектакльде Абайдың алғаш рет ел билігіне араласуы, азамат болып қалыптасу кезеңі суреттеледі. Қойылымды біздің түсірілім тобымыз да тамашалап қайтты. Қайран дүние! Өнер ордасы жарты жылдық үзілістен кейін қайта жанданды. Ұлы ақынның туғанына 175 жыл толуына орай сахналанған бұл спектакль терең ойлар мен ерекше көркемдік өнерге толы. Пьесада жазушы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романының бірінші томындағы оқиғалары сахналанды. Бұл бейненді Абайдың 175 жылдығы үлкен бір мерекелік тойға айналып жатыр. Мен президенттің өзінің сөзінде бар, бұл той емес, бұл қайтадан біз ұлы Абайға үңілу, ұлы Абайға есік ашу деп. Ләйім мен соғысы бір сөзді бір үлкен ұлағаттық деп санаймын. Қойылымда 17 жастағы Абайдың оқудан келген сәті мен елісіне араласу шағы өрбіді. Сондай-ақ заманның дауылында қара емендей қайыспай ел бірлігін сақтауда, ұрпағын тәрбиелеуде қаталдық көрсеткен Құнанбай бейнесі де ерекше көрініс тапты. Сағынышқа толы жүрекпен оқудан қайтып келген кезде естіген әкенің қатал үкімі Абайды ерте есейтті. Ал ұлы ақын Абай бейнесін сомдау жас актер Ахай Жұмамұратовқа жүктелген. Актердің сөзінше, ұзақ уақыттық үзіліске бүгінгі Абай образды сомдап шығу еш қиын. Бір айдан астам дайындық жүргіздік және Абайдың образына дайындалу барысында бұл жерде спектакльде Абайдың дана Абай кезі емес, жас Абай кезі және айта кететін жайт бұл спектакльде Абаймен қатар әкесі Құнанбайдың образы да ерекше көрініс табатын болады. Көрерменге ой салар тағылымы мол бұл қойылым Абай рухының ұлылығын сан алуан қырын ашып көрсетті. Абайдың бейнесі көрерменді таусылмас әлеміне жетеледі. Өз кезегінде өнерсүйер көрермен театр адамның ішкі жан дүниесіне әсер етіп, адамның рухани қалпын тәрбиелейді деп баға берді. Айбота Ерболат, Даниил Тарасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Облыстық бейнелі өнері музейі рухани қазына 2020 республикалық байқауында жеңімпаз атанды. Аталмыш шара 3 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Үздік номинанттарға ақшалай сертификат табысталды. Казахстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің ұйымдастыруымен «Алтын қазына» фестивалі биыл 3-ші жыл ұйымдастырылып келеді. Байқау нәтижесінде үздік инклюзивті онлайн жоба номинациясын облыстық бейнелі өнері музейі иеленді. Сондай-ақ 500 мың теңгенің сертификаты табысталды. Бұдан бөлек өңірдегі 4 музей құрметке ие болды. Біздің еңбегіміз бағаланды. Және біз оған өте қуаныштымыз. Біздің жұмыс барысында жас ерекшеліктерін ескереміз. Әртүрлі әлеуметтік топтағы адамдарға арналған көптеген онлайн жұмыстарымыз, музей сабақтары бар. Сонымен қатар жобаларымыз бар. Осының барлығы үшін міне біз осындай жақсы нәтижеміз үшін жұмысымыз бағаланып отыр. Карантин кезінде музейдегі барлық шаралар онлайн режимде өтті. Жобаға балалар, мүгедектер, ересектер және басқа да өнер сүйер қауым атсалысты. Сондай-ақ биыл рухани қазына байқауының аталымы 20-дан 50-ге дейін кеңейтілген. Ну, вы знаете, инклюзивный онлайн-проект... Бұл ұйымдастырылған жоба барлық үшін тиімді, себебі жоба жас ерекшеліктеріне қарамайды. Сол себепті барлық қатысам деушілерге ынтызарлықпен қарады. Біздің ұжым үшін біздің алған жетістігіміз үлкен қуаныш. Қазір мұражай дәстүрлі форматта жұмыс істеп жатыр, бірақ барлық санитарлық талаптар сақталған. Оған қарамастан музей қызметкерлері келушілерді жаңа бастамалармен қуантуды жалғастырады. Айбута Ербоат, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әскер қатарына ілігу азаматтық борыш. Облысымызда жедел әскери қызметіне шақыру жалғасуда. Биыл қарулы күштер қатарына аймағымыздан 1300-ге жуық азамат аттанады деп жоспарланып отыр. Бұл жолғы әскерге шақыру жобасының ерекшелігі денсаулық жағдайына, білім деңгейіне және жастарға қойылатын талаптардың жоғарылауы. Сондай-ақ әскери бөлімдерді таңдау мен бөлу кезінде олардың әскерге шақырылуға дейін алған мамандықтары да ескеріледі. Өзімнің қатарымен әскер қата азаматтық борышымды өтеп келуге ниет етіп бара жатырмын. Барлық қазақстандықтарды, Қазақстан азаматтарын отан алдындағы азаматтық борышын өтеп келуге шақырамын. Отан алдындағы борышын өтегеннен кейін әр сарбаз кепілдендірілген әлеуметтік келісім шарт бойынша қызмет ете алады. Одан бөлек әскери қызметтерге және оның отбасы мүшелеріне тұрғын үй, ақысыз медициналық көмек сынды қолдау көрсетілетін болады. В данный момент проводится работа по отбору и изучению призывников. Қазіргі уақытта әскери қызметке жоғарғы және орта арнаулы білімі бар азаматтар жарамда. Барлық талаптарға сай келетін азаматтарды іріктеу жүргізіліп жатыр. Қорғаныс министрінің тапсырмасы бойынша шақырушылар арасында және әскери бөлімдерінде санитарлық шара қатаң сақталуы тиіс. Бұл әрине аты жаман инфекцияның алдын алу мақсатында қолға алынып отырған шара. Айбота Ерболат, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.